Сәлеметсіз бе, қымбатты менің көрермендерім. Бүгін сіздерге мынадай керемет, ерекше тосап ұсынғым келіп тұр. Қазір сіздермен біз осыны жасап көрейік. Бұл керемет тағамды жасау үшін бізге керекті азық-түлік. Бүгін біз мынадай сары шие алдық, көршінің талында төгіліп тұр екен. Соны алдық, бұл алша емес, сары шие. Оған кішілей түр түсін қосу үшін мынадай кәдімгі шие алдық. Екеуін араластырып, қазір әдемі тосап жасағалы тұрмаз. Міне, бұны ішінде дәнегінен ажыратып алу керек. Міне, оп-оңай ажыратыла береді. Міне, аласта ажыратып аласыз. Іштен істе жоқ, міне, қараңыз. Ажыратып алыңыз бәрін. Ажыратпасақ болмайды. Міне, өстіп ажырата беріңіз. Міне, олик ортада банкілеріміз стерилизация жасалып жатыр. Қақпақ қайнап жатыр. Міне, сарысы бар. Қарасы бар, аздап. Мен мынау ет тартқыштан қазір кіші жүзінен өткізіп аламын, құда қаласа. Міне, қазанға да келдік. Қайнатпаштың оның алдында қантын салып алу керек. Бір килоға бір кило қант салдық. Қантын әбден араластырып алып, сонан кейін барып от қоямыз. Міне, қантын араластырдық, астына от қойдық. Енді қайнап шыққаннан кейін көбігін аласыз дағы. Мына мен қайнатасыз. Болды. Керемет сары шиеден жасалған тосап пайда болады. Міне, көбігін алып жатырмыз. Бетінде көбігін алып тастаңыз. Өзі қайнай берсін. Керемет. Тосап болға алып тұр. Құда қаласа. Міне, 10 минут қайнады. Енді ыстықтай жаба береміз. Қып-қызыл әдемі. Тосап болды. Қара емес, қара емес, бір әдемі тосап болды. Құлпынайдың тосабына ұқсап қалды ғой. Өзімде бірінші рет жауап отырмыз сары шиеден, себебі көршіміздің шиесі биыл елден ерекше көп салыпты, сондықтан биыл теріп алдық. Әне қараңыз, Құлпынайдың тосабына ұқсайтын керемет тосап шықты ғой. Ертең қойы болады, ертем бол. Тұрған сайын қолуланады. Керемет тосап болды. Қарамыздыр. 3 литр күттағыда кішкенде өзімізге жейтін алып қалдық. Шықты, қарамыз. Сары шиеден бірінші рет жасап тұрмыз ол тосапты. Сондықтан жасап көріңіздер. Олда керемет болып шығады екен. Түр түсі кәдімгі Құлпынайдың тосабына ұқсайды. Қараңыздыр. Енді осы әдісі мұнаса, осы әдіспен жасап көріңіздер, ұнаса лайк басып, комментарий жазып, ойларыңызды ортаға салыңыздар. Менің каналымды қолдап, қолбаштап, комментарий жазып жүргендеріңізге мың алғыс. Астарыңыз дәмді болсын.